Түркістан облысы Сайрам ауданының мектептері жаңа оқу жылына дайындық үстінде. Білім беру үрдісін дәстүрлі форматта жүргізу үшін санитарлық қауіпсіздік шараларын қолға алған. Солардың негізгісі жаппай вакциналау. Қазіргі уақытта мұғалімдердің барлығы да екпе салдырған. Оқу жылына дайындық барысы туралы тілшіміз айтып берсін. Оқу жылының басталуына бір ай қалды. Сайрам ауданындағы мектеп гимназиясында дайындық қызу. Санитарлық талап бойынша енді бір партада бір оқушы отырады. Мұғалімдер 42 айына қарай эпидемиологиялық жағдай жақсарып, оқушылармен қайта қауышатындарына сенімді. Қашықтан оқыған кезімізде оқушыларда, мұғалімдерде барлығы интернетке байланысты біраз қиындықтар туындаған. Оқушылардың білім сапасы төмендеп барды. Енді қалаймыз осы 2022-2021 оқу жылында барлық оқушылар офлайн режимінде мектепте дәстүрлі сабақ оқыған. Мектептегі жалпы қызметкерлер саны 123 мұғалім қызметкер болса, соның ішінде 109 мұғалім вакцинациядан өткен барлық қызметкерлер. 19 мұғалім өзінің декреттік демалыста болуына байланысты қазіргі кезде уақытша вакцина алған жоқ. Бүгінде 19 мыңнан астам азамат коронавирустық инфекцияға қарсы екпенің екі компонентін алған. Бұл аудан халқының жартысы. Бүгінде иммундау шарасына қатысуға ниет білдіргендердің саны артқан. Білім саласының қызметкерлері жаңағы қарсы көрсет денсаулығына байланысты қарсы көрсетпелері бар. Жүкті немесе емізілу балаларын қоспаған кезде 100% вакцинациямен қамтылып отыр. Саны бізге бекітілген аймақ бойынша 4500. Ауданда балаларды бірінші сыныпқа қабылдау басталды. Құжаттар онлайн режимде тапсырылып жатыр. Ресми мәліметтерге сүйенсек, биыл 70 мыңнан астам ұлғыз бірінші сынып табалдырығын аттайды. Бірлік Берікұлы аймақтағы тілшілердің көмегімен қорытынды жаңалықтар.